Қазақстандағы зейнетақы бұл қарттық туралы емес. Және кімдер миллион алады. Зейнетақы деген не? Ал енді назар аударыңыз. Бұл 63 жасқа келгенде шай ішіп отырып, әйтеуір мемлекет саған ай сайын ақша аударып отыратын кез бе? Қазақстанда айына миллионға жуық зейнетақы алатын зейнеткерлеріміз бар. Ал кейбіреулері олардан 6 есе аз алады. Олар бір елде өмір сүрді, бір жұмыс жасады, кәсіппен айналысты. Сонда неге нәтиже соншалықты әртүрлі? Қазақстандағы ең үлкен қаржылық алдамшы ойды білесің бе? Зейнетақы бұл 60 жастағылардың мәселесі деген ой. Егер сен қазір, мен әлі жаспын, бұны ойлауға ерте деп ойласан, қатты қателесесің. Бәрі дәл осы жерден басталады. Бүгін біз мынаны талқылаймыз. Неге зейнетақы бұл қарттық туралы, немесе қалай күн көремін деген емес. Керісінше лайықты демалыс туралы стратегия. Әлемде зейнетақы жүйелері негізінен екі түрге бөлінеді. Біріншісі үлестіру жүйесі, екіншісі жинақтаушы жүйе, немесе екеуінің қосындысы. Міне, дәл осы жерден бастап шын мәнінде қызықты бола бастайды. Үлестіру жүйесі. Мемлекетті үлкен бір дастархан деп елестетейік. Жұмыс істейтін адамдар ақша әкеледі, ал зейнеткерлер сол ақшаны алады. Міне, бұл үлестіру жүйесі. Яғни бүгін жұмыс істеп жүрген адамдар бүгінгі зейнеткерлерді қамтамасыз етеді. Бір қарағанда өте орынды сияқты ма? Бірақ маңызды жайт бар. Бұл модель толығымен жұмыс істейтін адамдар санына, демографияға, экономикалық тұрақтылыққа тәуелді. Егер жастардың саны қарттардан аз болса, жүйе қысымға ұшырай бастайды. Сенің болашақтағы зейнетақын бүгін қанша бала дүниеге келгеніне байланысты болуы мүмкін. Күтпеген дерек, иә? Үлестіру моделінде қарапайым логика бар. Бүгінгі жұмыс істеушілер бүгінгі зейнеткерлерді қаржыландырады. Бұл демографиялық жүктеме коэффициенті деп аталады. Яғни бір зейнеткерге қанша жұмыс істейтін адамнан келетінін көрсетеді. Мысалы, 4 немесе одан көп жұмыс істейтін адам, ал ең дұрысы 8 КСРО кезіндегідей. Бір зейнеткер жүйе тұрақты, 2-3 жұмыс істейтін адам. Бір зейнеткер жүктеме 2 еселенеді. 2-ден аз жұмыс істейтін адам, бір зейнеткер жүйе қысымда. Туу көрсеткіші неге маңызды? Өйткені бүгінгі балалар ертеңгі салық төлеушілер. Сондықтан көптеген елдер жинақтаушы немесе аралас модельдерге көшіп жатыр. Жинақтаушы жүйе, жинақтаушы үлгі демографияға тәуелділікті азайтады. Өйткені бұл жүйеде сенің зейнетақын елдегі жұмыс істейтін адамдар санына емес, жинаған капиталына байланысты. Бұл жеке жауапкершілікке негізделген жүйе, бірақ ол үшін қаржылық сауаттылық пен жинақтау тәртібі қажет. Міне, ең қиыны да осыда. Сен 25 жаста кейін бастаймын деп ойлайсың. Айтпақшы, кейін Қазақстандағы ең қымбат қаржылық сөз. Бірақ уайымдама. Бізде таза жинақтаушы жүйе емес. Жалғастырайық. Қазақстандағы модель, Қазақстанда көп деңгейлі зейнетақы жүйесі жұмыс істейді. Базалық деңгей, ынтымақты, міндетті жинақтаушы, ерікті. Бұл аралас модель. Енді өте қарапайым тілмен айтсақ, Қазақстанда зейнетақы 2 негізгі көзден төленеді. Мемлекеттік бюджет, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры. Ал енді ең маңызды сұрақ. Өз шотыңды тексеріп көрдің бе? Не болып жатыр екен? Тексер, себебі елімізде зейнетақының мөлшері 4 негізгі факторға байланысты. Ресми жалақы, нақты жалақы неғұрлым жоғары болса, соғұрлым жарна көп аударылады. Жарна көп болса, жинақ та көп болады. Егер жалақында 20 жыл бойына қолма-қол алсан, ол ақшадан саған зейнетақы есептелмейді. Еңбек өтілі. Ұзақ уақыт бойы ресми жұмыс істесең тамаша. Ал егер көп үзіліс болса, немесе өзіме жұмыс істедім, бірақ жарна аудармадым десең, не болатынын өзінде түсіндің ғой. Жүйе шаршағанды емес, жылдарында есептейді. Үшінші, инвестициялық кіріс. Сенің зейнетақы қорындағы ақшан инвестицияланады. Егер инвестициялар жұмыс істесе, шотын өседі. Бұл сиқыр емес, бұл математика. Төртінші, мемлекеттік зейнетақы. Егер сенің 1998 жылға дейін еңбек өтілің болса, онда зейнетақының да ынтымақты бөлігі бар. Бірақ оның да мөлшері жарна түрінде жинақтарға тәуелді. Есептеу кезінде жалақы мөлшері мен жарналар ескеріледі. Жастарда ынтымақты құрамдауыш аз не мүлдем жоқ. Бұл да маңызды, барлығында базалық зейнетақы болады. Бірақ оны алу үшін де еңбек өтілі жарналар арқылы расталу керек. Зейнетақы жүйесіндегі ең қызығы, оның шын мәнінде жасқа еш қатысы жоқ. Біз доллар бағамын, тұрғын үй бағасын,
кім не сатып алғанын жиі талқылаймыз. Бірақ ешқайсымыз менің болашағыма қанша ақша жиналған деген сұраққа жауап іздеп көрметтік. Неге? Өйткені қарттық алыс сияқты көрінеді. Ал стратегия әрқашан бүгіннен басталады. Қорыта келгенде Қазақстанның зейнетақы жүйесі жауапкершіліктің теңгерімді моделі. Мемлекет қолдайды, жұмыс беруші қатысады. Бірақ негізгі тірек сенің өзің. Жүйенің қалай жұмыс істейтінін қаншалықты ерте түсіне бастасан, болашақтағы лайықты демалысын соншалықты жағымды болады. VIP демалыс бола ма, немесе жай ғана жайлы өмір ме? Бірақ ең бастысы ертеңгі күнге алаңдамай өмір сүру. Келесі шығарылымдарда біз мына сауалдарға жауап іздейміз. Зейнетақы төлемдері